Көлік түске неге кіреді? Андамында жүру, ресми хаттарға, қағаздарға, керістерге. Көлікті қою, айырылысының белгісі, қақтығыз, апат, жоғалтылған заттың табылуы. Әйел үшін көлік, жаңа көңілдестің пайда болуына. Дөңгелектің жарылуы, ажырасу мен айырылысуға. Көлікті айдау үйленуге, тұрмысқа. Миллер түс шору бойынша машина көлікті айдау істердің сәтті жүруіне. Көлік апатына түссеңіз, жақында қатысатын ойын сауықтарыңыз естен кетпес әсер сыйлайды. Өзіңізді апаттан аман қалғаныңызды көрсеңіз, сіз қарсыласыңыздан қақтығысудан сақтанасыз. Көлікті сатып алуыңыз да жақсы белгі. Өзіңіздің жақсы жағдайыңызды қайтарасыз. Көлікті сатсаңыз, онда өміріңізде орын алатын жаман өзгерістер туралы хабарлайды. Көлікті басқару, ауру мен жоғалтуға. Жүріп бара жатқан көліктен сізді лақтырып жіберсе де жаман өзгерістерге. Сынған көлік бұл түсте сәтсіздіктер туралы хабарлайды. Жай ғана көлікті көрсеңіз, онда керісінше, өміріңізде жақсы жаңалықтар көп болады. Саяхатқа аттанасыз. Сіздің көлігіңіздің жоғалғанын көрсеңіз, немесе оны ұрлап кетсе, көптеген жоспарларыңыз аяқ асты болады. Көліктен шығу, жоспарларыңыздың сәтті жүретінін, одан ләззат алатыныңызды білдіреді. Европа түс шору бойынша автокөлік түсіңізде машинаны көруіңіз, сізге үлкен уайым әкелетін жоспар құратыныңызды білдіреді. Бірақ соңында ол сізге пайдалы болады. Ескі көлік көру, сіздің қастарыңыз сізді басып озады. Сізден көрі дәулеттірек өмір сүреді. Жүріп бара жатқан машинаға сізді тартып кіргізсе, кәсібіңізде және өміріңізде сәтсіздіктерге орнасыз. Жалпы түсінде жұмыс істеп тұрған механизмді көрген адам бастауларында сәтсіздікке кезігеді.